Швейцарияда екі жолаушылар пойызы соқтығысты. Келіп түскен ақпарға сай, апат салдарынан 44 адам зардап шеккен. Олардың төртеуі қазір ауыр халде ауруханада жатыр. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша, оқиға орнында құтқарушылар, полицейлер мен өрт сөндірушілер жұмыс істеуде. Ал төтенше жағдай болған теміржол торабындағы пойыздар қатынасы тоқтатылған. Апат дүйсенбі күні жергілікті уақытпен шамамен кешкі сағат 7-лерде Гран-Шпре Марнан қалашығының вокзалына жақын жерде болды. Швейцариялық теміржолдар компаниясы апаттың неліктен болғанын әзірге түсіндірген жоқ.